Коллекторларға жазаны күшейту бастамасы дау тудырып жатыр. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі қарыз өндірушілерге салынатын айыппұл мөлшерін екі есе көбейтуді көздеп отыр. Өткен оларға шағымданушылар артқан. Ал күні-түні телефон шалып мазаны алатын коллекторлардың өзі бұған қатысты не дейді? Қорқытып үркітіп жатса қалай қорғану керек? Тілшіміз айтады. Жұмыс жасап отырмын, сіз мен жұмыс жасайсың ба? Мына бірінші қарызын төлесең, қалай спокойно жүресің еркек басымен? Жоқ, қалай мен спокойно? Қарызың барда қалай сен тамағынан тамақ өтем? Сіздің фамилияңыз кім? Ей, фамилиямды атаң басы бар ма? Аплатаң төле, сосын айтамын мен саған фамилиям. Сосын сотқа бересің ба? Несін өзім біл. Борышкерді жерден алып жерге салып жатқан коллекторлық компания қызметкері ер адамның намысына тиіп, балағаттап, қысым жасау арқылы берешекті өндірмек ойда. Коллекторларға талап күшейтілсе де, клиенттермен осылай сөйлесетіндер азаймай тұр. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің дерегінше соңғы 2 жылда 1000-ға жуық арыз түскен. Барлық дерлік шағым бойынша құжаттамалық тексерулер жүргізілді. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау шеңберінде коллекторлық агенттіктерге қатысты 2 жыл ішінде шамамен 66 миллиард теңге сомаға айыппұл түрінде әкімшілік жазалар қолданылды. Айыппұл салынғанмен айылын жимай тұр. Енді агенттік жазаны тағы күшейтуді көздеп отыр. Яғни коллекторлық этиканы бұзып, немесе сот орындаушы тергеуші болып, өтірік қорқытатындарға айыппұл екі есе көбеймек. Қазір тиісті норма дайын. Оған сай коллекторларға 150 айлық есептік көрсеткіш емес, 300 айлық есептік көрсеткіш, яғни миллион теңгеден аса айыппұл салынуы мүмкін. Ал ұлттық коллекторлар палатасындағылар айыппұлдың көтерілуіне әрине қарсы. Айтуларынша билік мәселенің салдарымен емес, себебімен күресуі керек, яғни жазаны күшейтпей, халықтың табысын арттырып, қарыздан құтылуға жағдай жасау керек деген пікірде. Оның үстіне коллекторлардың әр сөзін аңду қарызын әдейі төлемей жүргендерді тайраңдатып қоюы мүмкін. Ондай дәлелдер өте көп. Телефон хабарласып, жаңағы коллекторлық агент ақшаңызды қайтарыңыз, сотқа дейінгі реттестіру, біз сізге көмектесеміз дегенде, өз-өзіне провокациялап, сен кімсің деп дөрекі сөйлеп, жаңағы әйтеуір төлемеудің жолын іздеп, бір жерге арыздану керек. Болмаса, әйтпесе коллекторлық агенттік тек қана сотқа дейінгі реттестіру, жаңағы ақшасын бөліп төлеуге бір өзінің графикін жасауға көмектеседі. Ал егер көмек емес, қоқан лоқы көрсетіп жатса, қалай қорғану керек? Ұлттық банкке арыз жазып, сонымен жаңағы әкімшілік кодексімен олардың бәрін жауапкершілікке тарту керек. Қорқытқан жағдайда сосын жаңағы ішкі істер органдарына арыз түсіру керек. Қорқыту фактілері бойынша, бопсалау фактілері бойынша арыздар түсіріп, прокуратура мен ішкі істер органдарына түсіріп, сол деректер бойынша қылмыстың құрамы бар жоғы анықталады. Тағы бір маңызды жайт, коллекторлар тек таңғы 8-ден кешкі 9-ға дейін аптасына 3 рет қоңырау шалуы тиіс. Қазір азаматтар банктерге 13 триллион 900 миллиард теңге берешек. Оның 797 миллиарды коллекторлық компанияларға өтіп кеткен. Оны өндіру кезінде коллекторлар шектен шықса, арыздануға болады. Бірақ бұл қарыздан құтқармайды, кредит қайтуы керек. Өйткені алмақтың да салмағы бар. Досжан Маратұлы, Олжас Берікбаев, Ұлттық арна.